Ақтөбеде құрмет орденінің иегері мәдениет саласының үздігі достық саза ансамблінің көркемдік жетекшісі Бақытбек Зейнеловтың шығармашылық кеші өтті. Мәдени кешке еліміздің әр түпкірінен композитордың әріптестері арнайы келді. Жексенбіде өнер орталығы ғимаратының залы көрерменге лық толды. Өнерсүйер қауым танымал күйші Бақытбек Зейнеловтың шығармашылық кешіне жиылды. Ол республикадағы ең мықты ән өңдеушілердің бірі. Облыс мәдениетінің дамуына да қосқан үлесі зор. Бақытбек Жуатқанұлының Ақтөбе осы мәдениетіне еңбегі өте аса зор. Сонау 90 жылдарда қиын қыстау кездерде осы Ақтөбедегі әншілердің басын бәрін жинап, құрап, Димаш Али студиясымен бірге сол жылдар аранжировка жасап, қаншама қыздардың, жігіттердің кассеталарын шығарды. Ол кезде кассета, аудио кассетасын шығарып, қаншама жігіттер Алматыға кетті. Бақытбек Жұбатқанұлы 2011 жылы облыстық достық сазы фольклорлық ансамблін құрды. 10 жылдан астам уақыт ішінде әлемнің бірнеше мемлекетіне гастрольдік сапармен барды. Ресей, Түркия, Үндістан, Башқұртстанда болды. Ол әлем халықтарының талай әндерін ансамбльге лайықтап жазды. Енді Бақытбекті білмейтін жан жоқ шығар. Ақтөбеде талай өнер майталмандарының әндерін өңдеп, үлкен сахнаға жол сілтеген сондай бір еңбекқор үлкен азамат. Бақытбекке творчестволық табыстар тілейміз. Бүгінгі кеші әсерлі, әдемі өтсін деген тілегім бар. Енді мен бүгін орындалатын әндерім сол Бақытбектің өзінің өңдеуімен шығарылған әндер. Композитордың күй орындау шеберлігі өз алдына. Қазақтың күйлерін, шетел музыкаларын домбыраға салып, деко нұсқасын жасады. Өнер иесінің 2000 жылдан бергі туындылары бүгінге дейін орындалып келеді. Әсіресе жастардың арасында танымал. Бұл қазақтың қара домбырасының жаңаша насихатталуына серпін берді. Күйшінің әсіресе ерке сылқым, көңілашар, құрманғазы, адай күйлері көпке танымал. Өзге қалаларға шақырту алғанмен Ақтөбені тастап кете алмаймын дейді өнер иесі. Көп шақырулар болды. Мына Алматы, елордамыз құрылғаннан бастап Астана қаласына да көп шақыртулар болды. Бірақ осы жерде Қанат Айтбаевтың ұйымдастыруымен Димаш Али шығармашылық орталығын ұйымдастырдық та, біз де шаққа бармаймыз. Әншілеріміз жалпы студияда жазылатын аранжировка жасататын адамдар осы Ақтөбеге өздері іздеп келді. Солай шығармашылықта болдық та, тамырымыз терең жайылып Ақтөбеде әлі қызмет жасап келе жатырмыз. Енді басқа жаққа барудың керегі жоқ деп ойлаймын. Шығармашылық кеште Бақытбек Зейнелов камералық оркестрдің сүйемелдеуімен домбырада өнер көрсетті. Қазақ күйлерінен бөлек түрлі әлемдік деңгейдегі шығармаларды орындады. Бұл өмірін өнерге арнаған танымал тұлғаның алғашқы шығармашылық концерті. Сондықтан келушілер де көп болды. Бұл жігіт бүкіл Қазақстанға емес, бүкіл республикаға белгілі өнер қайраткері, парасат орденінің иегері. Сондықтан соны бірге тыңдайық, қоштайық деп келдік енді. Айгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.